Ассаламу алейкум, заман студияда Шевкет Наматуллаев чалышмақта. Украина юқары шурасы крым-татар халқынан сойқырымы, яғни геноцидны танымақ істей. Народный фронт фырқасынан миллет векілі Николай Княжицкий крым-татар халқына қаршы сойқырым олғаны танымақ қарарыны ресмилештірді. Весе қашымды метинсіз юқары шура сайтында пейда олды. Це постанова Верховної Ради про те, щоб визнати депортацію кримських татар геноцидом. Все. Це головне. І в першу чергу це повинна була зробити Росія, тому що той, хто цей народ виселяв, це був Сталін і це був Радянський Союз. І Росія є спадкоємцем Радянського Союзу. В Росії це досі не зроблено. Мені дивно, що це не зробили ми. Тому те, що ми зараз робимо, ми віддаємо борги кримсько-татарському народу. Крім того, очевидно, після цього ми маємо звернутися до парламентів інших країн, всюди, де є посольство України, з проханням і вимогою, щоб інші народи і інші країни теж визнали депортацію кримських татар геноцидом. Мені здається, що це дуже важливо і для історичної пам'яті, і для того, щоб запобігти тим проблемам і тим знущанням, які продовжуються над певними представниками кримсько-татарського народу зараз в Криму. Це важливо і з точки зору минулого, і з точки зору майбутнього. Украина ЕС ве ОБСЕ-ге дженкеверлер ұжым башлағанны білдірді. Президент Петр Порошенконың матбуат қызметі білдіргеніне көре, Русия джинкеверлері 72-й арбей бригада позицияларыны бомбалаған. Ус позицияларыны сақламақ үшін Украина артиллерия қолланмаға ишандыра. Вазиет кергенлешкені себебінден Украина тыш ішлер назиры Павел Климкин телефон вастасынен Алмания бе Франкистан назирынен бағланып, Русияне берабер дүрт арфлы аңлашма кечірме керек олғанны білдірді. Что сталось, бьют нас, как собак. Ось что сталось с 25 числа, каждый день и каждую ночь. Как начали в 9 ранку, так и закончили в 4 часа. СБУ полковникына ДНР дженкеверіне мәлімат бергенде яқаладылар. Яқаланған вақытта хаин СБУ хадимы ДНР-нің мудафан әзірінен Корушев кечіреді. Яқаланған АТО ашылған жинай ішлер ве ішғал олынған Донецте бұлынған Украина тарафдарлары ақында мәлімат топла еді. Хаин хадимне берабер ДНР дженкеверінде яқаладылар. Янларында 40 000 доллар таптылар. Украина 38 рус китабына ясақ етті. Более қарарны Украинаның Девлет телерадио комитеті қабыл етті. Толы жедвелінен Украинаның фискаль қызметінің сайфесінде таныш олмақ мүмкін. Ясақ етілген мойлифлер арасында Федор Березин, Максим Калашников, Александр Дугин, Сергей Даренко ве дегерлері. Есасен бұл мойлифлер Донбаста олған Дженкве Русияның халқара севесінде олған вазиеті ақында язалар. Украинлер кечерелер, руслар исе артқа қайтаралар. Юк машиналарына Қырымға Чанғар кечінден кірмек баяға қиын олды. Айдапжыларының чоқысы дегер кечетінен қолланмаға тырышалар. Ишғал олынған Қырымға юк машиналары насыл кечкеніні ве насыл ашайт мақсулатларын алып кеткеніні бізі мұхберлеріміз арзылаған Левқадан көре білесіңіз. Чанхарын хымға олған ел кечетерінден бірдір. Балаларнен бұл кечеттен құланмаға апия қиындыр. Ахьярлы Людмила Ярамадаға ось түрінен кечмеге істеді. Баланын тыш паспорты йоқ еді. Сыныр бекчелері весіқаларыны тышкергенде қадынын паспортында 50 доллар бар еді. Бекчелер бұны қабарчылық күбі таныдылар. Зердем спирубитники МВС, мне приедут, дальше данный громадянник візьмут с собой в генетический райвидео для складания протокола. На дитину, куда я еду? З дитиною. А тоді що? Це вже 9-й випадок. Самий крупний, який було запропоновано військовослужбовцям Державної прикордонної служби, це 25 тисяч рублів Російської Федерації. Бойюклер сынырны ишбір маниасыз кечелер. Кечет ноқтасында весіқаларыны тешкіріп тахминен бірінқаш дақа вақыт алам. Невбете енгіл арабалар чоқ тұрмалар. Чонхарда юк машиналарының сайысы пек аз. Күн девамында мұнда тек 5 фура тұрайды. Оларны есе ишғал олынған тараф қабыл етмей. Через документами что-то поменялось, это что? Обратку пускали, а туда не. Она отчушает? Пускает, пускает. Чанхарға незбетен қаланчық сындың кечетінде юк машиналарынан сайысы чоқ чадыр. Қырымға олары сайсен ашайт мақсулатлар, септе, вемейва кетірелер. Вода, минералка. Вода еде нормально. Анатолий 79-й аэромобиль бригада аскері. Осыныңға яқын яшай. Яқында АТО зонасындан тәтілге қайтты. Айтқанына көре асылында анлап оламай. Не үшін ишғал олынған Қырымға Украина тарафындан ашайтен юк машиналары кече. Мы держим Крым, да? Но не так же.
хтось заробляє на цьому гроші і отримує відкати і тому подобне. Сахар їде, картошка. Ми кормимо російську армію. Ашайдин юк машиналарына Чаплинка сынын кечетінден де кечелер. Украина тарафынтан Крымға кірмек үчін ән азындан 20 юк машинасы небеті тұра. Эльвина Сидбулаева, Наталка Калинка, Эльдар Эсматов, Заман АТР. Украина ватандашларынан 28 пайызы мемлекеті Малеви Сади Бухран олған себебінден Кутлеви наразылыққа чықмаға азыр. Бұ ақта Демократик Тешебус фонды ве Разумков Адана Меркезінің іштимаи қызметі білдірді. Фаль наразылыққа ең чоқ Украинаның ғарбынды азырлар тақменен 33 пайыз инсан. Донбасста есе наразылыққа тек 7 пайыз инсан азыр. Умумен алғанда яшайыш кейфиеті түшкені 60 пайыз украинлер есетті. 16 пайызы есе ешбір шей дуймағанлар. Ми не будемо свідками, ну, як мінімум, найближче півроку значних протестів. Зараз знаходимося на тому етапі нової влади, коли нею вже не задоволені, але ще все-таки не готові там сильно протестувати. Біз мұхбірлерімізді Київ соқақларына чықып, інсанларынан наразылық дуйғоларыны огренді. Ви бачите, що все зростає, зарплата як була, так і залишилася. Ну, просто ми люди такі витримані, все ж таки війна в нас, і ми вважаємо, що краще побути трошки тихше. Думаю, що настроєння увеличується, але на вулицю навряд ли вийду, тому що тяжела економічна ситуація, і люди розуміють, що може країна розвалитися взагалі. Мені говорять правду. Наша адміністрація і вся ця верхушка. Це зараз люди дуже стомились від війни, і тому... дуже важко це все знову підняти. Ақиярда әкіметке қаршы өткерілмесі планлаштырылған митинг ясақ етілді. Наразылық акциясына Ярын Нахимова мейданда кечірежек еділер. Ақиярының Рус мемориетінің мақкемесі митингіні ясақ етті. Шымды Ақияр сакинлері шер идаре жілігінің севиесіні юкселтмек талапларынен Путинге мектуп азырлайлар. Сакинлер Ақияр меркезі ве ялысында башлаған құрыжылыққа қаршы чықалар. Митинг еріне Ақиярының Рус мемориеті Ярын Ласковый май концертіні кечірежек. Русияда ев қожалықларында туар сайысыны сыңырламақ істейлер. Русия баш назиры Дмитрий Медведев сентябрының соңына қадар қанун лейхасын азырламаға әвәле етті. Бұ қанун вастасынен инсанларда оған ев туары ве құшларының сайысыны сыңырламақ керекілер. Себебі есе санки инсанлар өз ев қожалықларында юзлерінен туар чоқлатып, бергісіз чалышалары. Анғарада Мұстафа Джемилев ақында Весіқалы фильмінің чекімлері кетшті. Екінші бұтын дүния Қырымтатар Конгресі өткерілген вақытта чекім тақымы Қырымтатар диаспора векілері ве ұқық қорчалай жыларынен көріштілер. Бұндан да қайры чекімлер да Украина, Русия, Франкистан, Бұйықбритания, Полония, Литва, Америка Қошма Штатлары, Түркия, Чехия ве Японияда өткерілежек. Мұстафа Джемилев ақында фильмні кележек сені апрелде тақдим етмеге планлаштыралар. Қырымтатар мәдениеті Полонияда, анда Крушиняның көйінде сабантой кечірділер. Байрам насыл кечкені бізім левқамызда көре білесіңіз. Чөлмекчі Рустем Скибин Полонияға өз чөлмек түгерегінен бірабер барды. Сабантуй фестиваль черчевесінде өз сергілерінде мастер-класс өткерді. Авескерлар ұстанен бірабер Қырым-Татар бардақны ішлеп чықардылар. Қырым-Татар делегациясына 11 инсан кірді. Олар арасында ойыншы вегіржылар, нағышылар мединиетіміздің инчеліклеріні көстерді. Сергілерін кетен ве көлмеклеріні сатын алдылар. Больше всего нравится, пожалуй, вот керамика. Это первое, на что обращаю внимание. Она потрясающая. Я, правда, не очень разбираю в этих женских украшениях, вышивках. Но они видно, что видно, это да, это прелесть. Это да, это прелесть. Концепт мира, можно сказать, да. Но прежде всего керамика. Но я рад, что я купил рубашку. Крым татарский.
Сабантуй, Полония, Хрусия, Латыния, Литвания, Украина, Данкельген, Юзлернин, Инсталарна, Брлештерда, Хавенан, Кетрлева, Наги, Чесове, Емиклернан, Пешрлева, Буэвце, Харам, Татар, Мединетанин, Тануш, Лумага, Инкянолда. Точно выиграете. Главное участие в Лиге Победы. Их культура, ну, несколько потерялась. Делали чебуреки, то есть это было больше похоже на жареные пирожки. Они просто набрали со всех, ну, понемножечку всего. Да. То есть очень важно сегодня для нас найти и передать нашу культуру, нашу историю. Касательно Польши, это огромный пласт сохранившейся культуры, особенно военной. Вот, и то село, и те люди, которые там находятся, тот мизар, который там есть, он открывает нам очень много секретов и тайн. Полония даки татарлар ося таларна ахланда туталар. Олар мединетына сахламаха тырышалар. Мединетына огрелмеге храмдан келген храм татарлар ярдым ете. Эльвина Сидбулаева, Айдер Умеров, Заман, Атер. Қырым күрешісі Емин Сефиршаев Аурова бірінші лігінде Юнан Уром күреші бойынша ғалебені елдетті. Бұақта Қырымнан Рус Мемуретінің күреш федерациясы білдіре. Августын 4-9 күнлері Сербистанда өткерілген ярышта керич спортшысы 50 кило чекеде ғалебе қазанды. Ошымды Русия тақымы үшін чықыш япа. Эфирімізді бұ ноқтада екінлейміз, сілерге ей ақшамлар тілейміз, атерле олыңыз.